Akul Ауданының әкімі Абзал Балғабаев ағымдағы жылдың 11 айлық есебін беріп, өлке тынысын қорытындылады. Бұл ауданға тартылған инвестиция көлемі 8 миллиардқа жеткен. Akkul Ауданının әкімі өз есебін демографиялық ахуалдың жақсарғанын жеткізуден бастады. Биыл өлкеде 159 сәби дүниеге келіп, тұрғындар саны 5%-ға өскен. Сондай-ақ оңтүстіктен 165 адам қоныс аударды. Еңбек бағдарламасы аясында 55 кәсіпкер грантқа ие болды. Оның жалпы құны 67 миллион теңгені құрады. Тұрақты жұмыс орындары жоспар бойынша бізден де ауданымызда жыл басында жоспар құрамыз өзімізге. 325 адам болатын болса, бүгінгі таңда оның орындалуы 327. Артығымен орындап жатырмыз. Уақытша жұмыс орындары жоспар бойынша 518 адам құрайтын болатын болса, орындалуы 825 адамды адам. Ағындағы жылы аймақта 38 шақырым ауданаралық жол жөнделіп, 23 елді мекеннің 9-ы орталықтандырылған су құбырына қосылды. Жыл соңына дейін тағы 3 ауыл таза ауыз суға қол жеткізбек. 23 жылы біз 6 ауылдық мекенде қосымша 6 жеңілдетілген су құбырларын салу жоспарымызда. Ол Әйтей, Жаңатан, Қызылқоғам, Тақыр, Майқарағай және Шабар ауылдарында жеңілдетілген су құбырлары салынатын болады. Бүгінгі таңда республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. 3 миллиард теңгеге жуық қаражат. Бүгінгі күні сатып алу рәсімдері жүргізіліп жатыр. Биыл Малбай ауылының мектебі, бірнеше мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтті. Аудандық бюджет есебінен Тілектес, Шабар, Қазантай және Қазы елді мекендерінде шағын футбол алаңы салынды. Ал ұялы байланыссыз отырған Жабағылы мен Шоқтал ауылдарының мәселесін аудан әкімі келер жылы қолға алмақ. 20-шы жылы 250 плюс деген бір бағдарлама бар. Соған біздің енді Жабағылымыз бен Шоқталымыз енгізілді. Қазір қажетті жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Ауданға тартылған 8 миллиард инвестиция арқасында бұл күні аймақта көкөніс қоймалары, мал шаруашылығына арналған кешендер салынып, 600 гектар суармалы жер айналымға енгізілмек. Мал саны бойынша облыстың бірінші бестігіндегі ауданда қара мал басы биыл 10%-ға артып, 45 мыңнан асып жығылды. Гүлсара Мәлікова, Ертіс ақпарат.